Сәлеметсіздер ме? Сіздермен «Сіз білесіз бе» айдары. Бір әлеуметтік желіден мына сөйлемді оқыдым: шетелдік серіктестер қазақтың қонақжайлылығына осылай баға беріпті. Сөйлемдегі «қонақжайлылық» деген сөз дұрыс жазылды ма? Лылы, дылы деп айтып, жазып болғанша шаршап кетпейсіздер ме? Шаршайсыз. Өйткені бұл тілдің болмысы мен ырғақ жүйесіне жат нәрсе. Енді қалай жазамыз? Қарапайымдылық емес, қарапайымдық. Танымалдылық емес, танымалдық. Қонақжайлылық емес, қонақжайлық. Сөздерді дұрыс қолданайық. Сау саламатта болыңыздар.